24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен Алтынай Нүгірбек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты деген жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Елорданың әсем көріністері өнер туындыларында бейнеленуде. Астана қаласы заманауи өнер мұражайы халық назарына отандық суретшілердің пленерлық жұмыстарын ұсынды. Қала күнін мерекелеу қарсаңында Республикалық Қазақстан суретшілер симпозиумына жиналған өз ісінің майталмандары ерекше жұмыстарын жасап шығарды. Суретшілер көшенің қақ ортасында елорда өмірінен алынған әрбір сәтті қағаз бетіне түсіре отырып, қылқаламдарынан нағыз жауһарларын тудырды. Олар елорда күніне арналған пленер көрмесін ұйымдастырды. Күннің жауын шашында ауа райына қарамастан салған суреттері күннің жарық сәулелі этюдтерін шығармаларында жеткізе алған. Әрі түрлі түске қанық болып шыққан. Картинада бейнеленген дүниенің бәрі де суретшінің көңіл күйіне тікелей байланысты. Қазақстанның әр қаласындағы суретшілер жұмыстары аталған көрмеден орын тапқан. Бұл жерде Тараз, Қызылорда және Алматы өнер мектептерінің өкілдерін кездестіруге болады. Астананы қағаз бетіне түсіру әрқашан қызықты болмақ, себебі қала күн санап дамып, өзгеріп келеді. Сондай-ақ бас қала, ол архитекторлардың нағыз шынайы туындылары бой көтерген ерекше қызықты ғимараттарға бай дейді сурет өнерінің хас шеберлері. Біздің ойымызша бұндай іс-шаралар біздің қаламыздың келбетінің өзгеруін былайша айтқанда факт ретінде бейнелеу туындысы арқылы болашақ былайша айтқанда біздің ізбасарларымызға жеткізіп және осындай мынау әлгі қаланың бейнесін шығармашылық түрде жастарға жеткізу ол өте үлкен маңызды іс-шара деп есептеймін. Елордалықтар мен қала тұрғындары отандық шеберлердің пленерге негізделген жұмыстарына баға беру үшін заманауи өнер мұражайының кіші залында орын теуіп, қыркүйек айының 10-шы жұлдызына дейін созылатын көрмені тамашалауға шақырады. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Венадағы Альбертин галереясы Алекс Кацтың суреттер, картондар мен картиналар атты көрмесін ұсынады. 1927 жылы Нью-Йоркте кіндік қаны тамған Алекс Кац қазіргі заманның аса көрнекті американ суретшілерінің бірі және кескіндеме өнеріндегі өзіндік рефлексия дәстүрінің негізгі фигурасы болып табылады. Суретшінің образдарының шеңбері ол түрлі түсті локалды бояуларын пайдалана отырып, қарапайым түрде салынған ірі форматты портреттердің үлкен бөлігі. Кацтың жұмыстары кейде стилі жағынан жарнамалық постерлерге жақын бояулы коллаждарды еске салады. Орындаудағы асқан қарапайымдылық пен бояуларды қолданудағы ықшамдылық суретші стилінің басты әрі негізгі ерекшелігіне айналған. Айрықша қызығушылыққа Кацтың сюжеттік жұмыстары ие. Автокөлік салонындағы әңгіме, қандай да бір серуен, табиғат немесе жағажайдағы демалыс сияқты кез келген жағдай оның жұмыстарына сюжеттік негіз бола алады. Кацтың мұндай картиналары көбінесе кинолента кадрларындағы кідірістерді еріксіз еске салады. Осындай әсердің шынайылығын күшейту үшін Кац біле тұра киноэкранға ұқсас үлкен әрі тік төрт бұрышты пішіндегі кенептерді де қолданған. Нөмірі екінші көгілдір қолшатыр еңбегі үшін американдық суретші атақ пен Кристис аукционындағы рекордтық 666 мың долларына тек соңғы 15 жылында ғана қол жеткізген. Алайда Альбертиндегі көрме суретшінің шығармашылық жолының көп бөлігін қамтып отыр. Әсіресе Кацтың қолынан туған 1940 жылдарда метрода жасалған нобайларын ерекше атап кетуге болады. Альбертин галереясы суреттері мен картондарының толық жинағын, сондай-ақ суретшінің таңдаулы картиналарын биылғы жылдың 28-ші қыркүйегіне дейін көрсетеді. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.